Елордада пара дзюдодан гран-при жарысы өтіп, балуандар 10 салмақ дәрежесінде жүлдені сарапқа салады. Жарыстың бас ерекшелігі салмақ дәрежелерінің өзгеру болмақ. Осы турасында студиямызға қонағымызда келіп отыр. Медет Байкен, Қазақстан Республикасы көру қабілеті төмен және мүлдем көрмейтін спортшылар қауымдастығының президенті. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Енді өзіңізді әлеуметтік желіден бақылап отырам. Жалпы осы паралимпиада кезінде біздің спортшыларымызға қалай қолдау көрсеткеніңізді басы қасында жүрдіңіз. Енді әлі қисамызды енді алдағы өтетін жарысымыз. Осы гран-при жарысы туралы бастайықшы. Жаңа да айтып өттік. Басты ерекшелік салмақ дәрежесінің өзгеруі болмақ деп. Тағы қандай ерекшелігі бар? Екінші ерекшелігі олимпиадалық емес салмақ түрлері болады. Сол салмақ түрлері де қарап көреді. Жалпы бұл жарыс, Астанада өтетін халықаралық жарыс, жаңа олимпиадалық циклдың халықаралық ең бірінші жарысы болып басталмақ. Яғни осы жерден барлық әлемнің спортшылары ұпай жинай бастайды. Бұрын мысалы Ақмарал Науатбек 48 келіде күрескен болса, қазір әйелдердің J2 класында 52-ден басталатын болды. Сол сияқты барлық салмақ дәрежелер ерлерде де ауысып кетті. Ерлерде мысалы 60-тан басталған, енді 70-тен басталатын болады. Бірақ олимпиадалық емес салмақ дәрежелері де болады. Енді қанша елден спортшылар келеді? Күтіп алуға дайымыз ба? 15 ел күтіп алдық. Жаңа да әуежайдан келіп жатырмыз. Грузия келді, оңтүстік Африкадан келді, Ұлыбритания, Ресейдің спортшылары соңғы 4 жылда бірінші халықаралық жарысқа шығып отыр парадзюдодан. Өте сондай қызу, сондай өте аш күйде келе жатыр. Бәрін жеңеміз, бүкіл медаль алып кетеміз деп сондай күйде келіп отыр. Біздікілер бермейміз деп отыр. Өте қызықты. Достық қарым-қатынас, жалпы Ресей командасымен жиі өткізіп тұрамыз. Яғни бәсекелестік жоғары. Өте жоғары болады бұл жерде бәсекелестік. 15 елден 100-ден аса спортшы келеді деп естідік. Иә, дәл солай. Біздің құрамада 20-ға жуық спортшы қатысады. Оның ішінде бірінші рет халықаралық жарыстарға қатысатын спортшыларымыз бар. Парижде жүлде алған спортшыларымыз бар. Әлем чемпионатында жүлде алған спортшыларымыз бар. Ақмарал Науатбек осы жолы жарысқа қатыспайды, ол демалады, бірақ қонақ ретінде төрімізде отырады. Спортшылар демекші, жігіттер қыздар сапынан фавориттер кімдер? Жалпы біздің құрамада фавориттер айтатын болсақ, енді біраз жігіттер бар, нақты айту қиын. Себебі бірнеше елден соңғы 2-3 жыл қатыспай келіп қатысып отырған спортшылар бар, соның ішінде Ресей бар деген сияқты. Ал бізде енді мықты-мықты жігіттеріміз көп. Оналбек бар, сосын Жұрқа Мұрза бар, біздің Айдана, Динара, Альфия сияқты қыздарымыз бар, Мамбетқұлов Рустам деген мысал жігіт бар, өте жарқын күресетін. Сол сияқты бізге өзімізге қызық болып отыр бұл жарыс жалпы. Енді осы паралимпиадаға қайта оралайықшы. Жалпы жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, Ақмарал Науатбек сол жерде қонағы ретінде отырады. Ол спортшымыздың сол жерде отыруының өзі, сол жерде қатысып жатқан спортшыларға үлкен мотивация деп білем. Жалпы осы паралимпиада спортшыларымыз 9 медаль алды, соның 5-і парадзюдодан, иә? Бізді кәдімгі парадзюдоның біздің елде мықты дамығанының көрсеткіші деп білеміз бұны, иә? Солай ма? Дәл солай. Біздің елдің жалпы парадзюдосы әлемде қазір көш бастап тұр. Көш бастап тұр. Яғни біз басқа спорт түрлерінен бізге спорт эксперттері керек, бапкерлері керек деп жатсақ, біздің парадзюдомыздың бапкерлеріне басқа елдер таласады. Сондай жағдайда отырмыз. Ең үздік бапкерлеріміз, ең үздік спортшыларымыз Қазақстан. Қайсы бір спорт түрлерінен алып қарамасаңыз, паралимпиадалық спорт түрлерінен, Қазақстан чемпионатына 200-ден астам спортшы жиналады деген спорт түрі аз. Оның ішінде бар әрине, осындай массовый түрлері, мысалы, жүзу сияқты, үстел теннисі сияқты спорт түрлерінен. Бірақ осындай жекедара қатысатын спорт түрлерінің ішінен дзюдомыз көш бастап тұр. Енді шыны керек, 9 медаль алдық, соның 5-і парадзюдо. Алтын бар, күміс бар, қоласы бар. Нәтиже одан да жоғары болу мүмкін еді. Біздің негізгі өзіміздің сондай қойған мақсатымыз одан да жоғары еді. Енді спорт болғаннан кейін, дзюдо болғаннан кейін, дзюдо да білесіз, тағы да бір секундтарда шешіліп кетеді кейбір жағдайда. Дегенмен нәтижеге өте ризамыз, үлкен тарих жасап кеттік.
там сайында ғана болған паралимпиаданы өзім парадзюдоның көрген алтын алып жатқан сәттерін енді бапкердің қолдауы, мына көрермендердің қолдауы өте ерекше болды. Парадзюдодан бөлек паралимпиада спорттың тағы қандай түрлері дамып келеді бізде? Бізде жалпы паралимпиада спорт түрлерінің қысқы жазғы барлық түрлері дамып келе жатыр. Бірақ командалық спорт түрлерінің ішінен пара волейболды ғана айта аламыз, яғни отырып волейболды отырып ойнау спорт түрі. Осы соңғы Қазақстан тәуелсіздік алғаннан бері осы Парижде бірінші рет біздің құрама квалификация жеңіп алып қатысқан болатын. Өте жақсы өнер көрсетті. Бірақ басқа спорт түрлері айтатын болсақ, керемет жоғары деңгей көрсетіп жатқан бізде қазір жүзу бар, ол бізде дзюдомыз бар. Қазіргі таңда пауэрлифтинг, мысалы пауэрлифтингтің мектебі бізде өте мықты. Оңтүстік жақта да, солтүстік жақта да, Қазақстанда өте жарты намыз жатыр. Қысқы спорт түрлері, шаңғы, биатлон, велоспорт мысалы жақсы дамып жатыр. Былай жалпылама айтатын болсақ, мысалы баскетбол, регби сияқты кейбір спорт түрлері бар. Мысалы теннис, үлкен теннис сияқты. Олар әлемде енді-енді басталып жатқан спорт түрлері. Бізге әлі келіп үлгерген жоқ, себебі бізде ол спорт түрлері бойынша бапкер жоқ. Яғни мүгедектерге арналған осы спорт түрлерінің мысалы арбамен отырып баскетбол ойнаудан бізде әзірге бапкер жоқ мысалы. Ол да болады алдағы уақыттарда, оған сенеміз. Жалпы паралимпиадалық спорт түрлерінің қолдау қазір жақсы, бірақ бұдан да керемет жағдай жасалуға бір күшті бастамалар қазір жүргізіліп жатыр. Заңнамалы толықтырулар жасалып жатыр. Министріміз де қатты кәдімгідей кездескен сайын сұрап, қандай көмек керек, қай жерде қандай бапкер, осындай талқылап. Мына спортқа мысалы теннистен Қытайдың бапкерлері мықты дейді, бірақ Қытайдың бапкерлері біздің спортшылармен жұмыс істей алмайды, тіл барьері бар, режим басқаша деген сияқты. Ол жерде Ресейдің бапкерлері мықтырақ болады. Сол сияқты тығыз қазір аналитикалық жұмыс жасалып жатыр. Енді осындай халықаралық чемпионаттарды өткізу осы қоғамдағы мүмкіндігі шектеулі жандардың мәселелеріне назар аударуға көмектеседі деп ойлайсыз ба? Әрине. Қандай көмектер? Паралимпиадалық спортқа келген кезде осыдан 6 жыл бұрын мен есімде паралимпиадалық немесе пара спорт деген кезде 10 адамның біреуі ғана білетін. Сіз расымен солай ғой? Солай. Ал қазір осы спорт түрлерін дамыту арқасында, жарыстарды өткізу арқасында теледидардан көреді, тікелей эфирден көреді, басшылықтардан көреді, жоғары жақтардан. Яғни назар аударылады, адамдар түсіне бастайды, халықтың, қоғамның түсінігі өзгере бастайды. Тек қана спорттың әркімге қолайлы болу емес, жалпы біздің қоғамның қолайлылығы әркімге ортақ болуы тиіс деген сондай түсінік қалыптасып келе жатыр, инклюзия қалыптасып келе жатыр. Қазіргі таңда қарасаңыз, әрбір өңірде мәслихат депутаттарының ішінде де мысалы мүмкіндігі шектеулі жандар бар. Олар осы қажеттіліктерді жеткізіп жатыр. Мысалы бізде осыдан 3-4 жыл бұрын қандай да бір спорт кешеніне кіре алмайтын, мысалы арбамен қолмен көтеріп кіргізетінбіз, себебі пандус жоқ болатын. Қазір ақындап ол да бар, автобустарда жасалып жатыр, әуежайларда да жасалып жатыр. Барлығы бірдей күшті болып кетті деп айту да мүмкін емес, бірақ сол үрдіс дамуын жалғастырып келеді. Мысалы паразюдоның жалпы біз айтып жатырмыз ғой, дамып жақсы дамып жатыр деп, оның бірден бір себебі осы халықаралық жарыстар. 2021 жылдан бастап Астанада жыл сайын осы жарыстар өтіп, тікелей эфирде көрсетіп, содан басқа өңірлердегі біздің көзі көрмейтін немесе нашар көретін адамдарымыз хабарласып, мен де қатысайын деп едім. Осы 2-3 жылда нәтиже көрсетіп жатқан спортшыларымыз, мысалы Динара Куджулова, 1-2 жыл ғана болды, бірақ Азия чемпионатынан жүлдегер, гран-прилардан жүлдегер, қазір осы жарыстан да фавориттердің бірі болып саналады. Дәл солай теледидардан көрген, бұрын білмеген мысалы, осы жарысты, Қазақстанда болып жатқан жарысты көріп, хабарласып келген спортшымыз мысалы. Қазіргі таңда осы... Жақсы нәтижеге. Иә. Параспорт жалпы, жаңа айтты ғой, бұрын біз біле бермейтін едік. Негізі қазір осы паралимпиададан кейін біздің елімізде параспортқа деген көзқарас ерекше. Менің өзім мысалы ол кісілерден үлкен бір мотивация аламын. Қоса кетейінші, қысқаша қоса кетейінші, мына жерде мынандай мәселе бар. Біз енді бірнеше паралимпиада спорт түрлері бар ғой, әртүрлі комплекстік жарыстарға барамыз. Сол кезде маған спортшылар айтады, осы паралимпиадалық спорттың Қазақстанда дамуы менің өмірімді түбегейлі өзгертті дейді.
25 жасыма дейін мен үйден шығып көрмеген дейді. Үйден шығуға қорқатымын, немесе ұялатымын дейді. Қазір әлемнің 48 елін аралап келдім деп, сондай бір күшті бір несімен, құлшын несімен, мотивациясымен бөлісіп отырған болатын. Шын айтқанда солай ғой, спорт бүкіл границаларды, бүкіл шектеулерді өшіріп тастайды, мүмкіндік сыйлайды. Енді спортпен айналысу көпке үлгі, бірақ оның ар жағында қандай қиындықтар жатыр, енді спортшыларымыздың басқасында жүрген өзіңізсіз. Рахмет студиямызға келгеніңізге. Бізде қонақта болған Қазақстан Республикасының көру қабілеті төмен және мүлдем көрмейтін спортшылар қауымдастығының президенті Медет Байкен. Біз жалғастырамыз.